Менің есімім Досжан Бөкенбай. 16 жастамын. Хиуаз Доспанова атындағы нөмірі 30-шы жалпы орта білім беретін мектебінің 11-ші сынып оқушысымын. Қазіргі кезде мен Бенеле атты өзімнің анимациялық шығармамды жасаудамын. Анимацияны 10 жасымнан бастап, өзім қызығып, соған неше түрлі программалар жазып, соларды өзіммен өзім отырып үйренген. Бенеле анимациясын біз топпен жасаймыз, тобымыздың аты Бөкен Анимейшн. Тобымызда 6 шақты адамдай бар. Әр адамның өзінің жасайтын қызметі бар. Мысалға, суретшілер фон салады, ал аниматорлар болса, сол фонның үстіне анимация салады. Біз проектті, яғни телефоннан және компьютерден саламыз, компьютердегі программалардан. Телефоннан өзім анимацияны салам, ал біздің суретшілер планшетпен осы компьютерден программалармен фондарды салады. Біз командамызбен Telegram чатында араласамыз, ақылдасамыз. Мен оларға сценарий жіберем, сценалардың раскадровкаларын жіберем. Және де біз бірге отырып, сол балансып талқылаймыз. Бейнелі шығармасы жанры романтика, комедия, негізінен суретшілер туралы. Ішінде талант және еңбектің тақырыбы ашылады. Дыбыстау үшін, яғни Хадиша Бөкеева атындағы қазақ драма театрынан көмек сұраған болатынбыз. Олар қуана-қуана келіскен жас актерлер мен актрисалар осы бейнелі проектін дыбыстауға қуана-қуана келісті, көмектесті. Бейнелі. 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 Саундтректерді Маулен және Аслан деген екі гитарист жігіт жасауда. Менде атсалысып жатырмын. Саундтрекке біз электрогитара және домбыраны да қосып жібергіміз келген. Яғни өзіміздің қазақылығымызды көрсеткіміз келген. Жоспарлап отырмыз, осы 2023 жылдың жаз мезгіліне дейін аяқтаймыз деп. YouTube платформасында Бөкен Анимейшн арнасында шығатын болады.